Қазақстанның оңтүстік аумағы Шымкенттің орталық мешітінде аптасына үш рет әйелдер мен қыз балалар үшін ислам сабақтары өтеді. Алланың ақ үйінде түрлі жастағы қыз келіншектердің діни сауатын ашып, Құран оқу мен мән мазмұнын түсінуге үйретеді. Олар әдетте бұрымын жасырмай жүрсе де, бұл дәріске барлығы бірдей орамал тағып келеді. Әйелдер орамалы діни ұстаным ғана емес дейді курс оқытушысы Балжан Досжанова. Қазақ әйелдерінің ғасырлар бойы бұрымын жасырып, жаулықпен жүрген сақталған тарихи құжаттар, картиналар мен ондағы бейнелерден анық байқауға болады. Мешіттегі шәкірттерімізбен бірге осы Шымкенттегі тарихи өлкетану мұражайына және қасындағы салт-дәстүр мұражайын аралап қайттық, сол жерде киім үлгілерін көрдік. Баяғы қазақ халқымыз жалпылама екі қабат сыртта жүрген кезде қабат-қабат киім кигендігін көреміз. Қазіргі кездегі үлгі солай болып қалды. Кішілер матасы ғана қалды, ішіндегі астар жоқ. Мына апаларымыз қанша жылдан бері кимешек киетіндер бар бізде. Апамның үйреткені де баяғы әжесінің үйреткені бойынша кимешек киетіндер бар. Кимешекті де қарасақ, біз енді телевизорлардан көргенгіз кимешекте бүйтіп қысқалау келіп жатады. Енді қазір мода болып кетті ғой, енді барлық түрлі дизайндар шығып жатыр. Қазақстанның өзге өңірлеріне қарағанда оңтүстік аумағында салт-дәстүр қатаң әрі саф алтындай сақталады. Тұрмыстағы әйелдерге орамал тағуда міндетті ғұрып, әсіресе жаңа түскен келін басынан орамалды тастамай тағып, көптің алғысын арқалайды. Күйеуінің туыстары, яғни қайын жұртының алдында қазақ келіні орамалсыз жүрмеуі тиіс. Бұл ұлттық дәстүрді әсіресе ауылды жерлерде қатаң ұстанады. Әжелеріміз, апаларымыз барлығы киген өткен. Сол кісілерге қызығып, сол кісілер айтатын: «Шырағым, орамал тартып жүріңдер, шаштарыңды көрсетпеңдер, қимылдарыңды білдірмеңдер». Бөтен адамның алдында жаңағы арқасына шашау тағып қойған сылдырлатып. Не дегенде, жаңағының қимылы жүрісі бұйып қиқаңдамау үшін ана сылдырынан біледі екен. Сонда құда түсем деп алыстан келген кісілер, әжелеріміз айтатында, егер де анау қатты сылдырласа, мынау сал мінезі осал дейді екен. Әдейін болып сылдырласа, жүрісіне, киіміне қарап, сол қызға орамал тартып, сырға тағып келін қылады екен. Егер ертеде әйелдер орамалы қазақ ұлтының дәстүрімен астаса, енді оның аясы кеңейіп отыр. Бүгінде ислам дініне бет бұрған қазақ қыздарының саны артқандықтан әйелдерге арналған мұсылманша киімдер тігіле бастады. Тиісінше қазір Шымкентте басымен көкірегін жабу үшін хиджаб киіп немесе ұзын орамал таққан әйелдерді де кезіктіресіз. Жастардан бастап өзінің жағы ұятты жерлерін жабуға тырысу керек қыз баласы. Жалпы бұл біздің әдет-ғұрыптарымызда бар нәрсе. Ол бір кешеге келген немесе бір жерден алып келген нәрсе емес, ол біздің ата бабамыздан келе жатқан нәрселер ғой. Сондықтан қыздарымыздың ибалы болғаны, қыздарымыздың тәлім тәрбиелі болғаны, сондай бір жақсы бұл өскені, ол біздің пайдамыз. Діни наным сенімдердің көбінде орамал маңызды рөл атқарады. Ол тазалық пен парасаттылықтың белгісі. Мәселен, Библия мен Құран сияқты әйелдерді орамал тағуға шақырады. Православ христиандарда да орамал тазалық пен әйел затының болмыс табиғатының көрінісі. Ертеде тұрмыстағы әйелдің жалаңбас орамалсыз жүруі әбес көрінген. Православ христиан қыздарының мұсылман қыздарынан айырмашылығы сол. Олар орамалды тек құлшылық кезінде тағады. У нас в православной вере. Бізде православ нанымда қыздар орамал тақпаған. Алдырмызға шыққанда олардың басына орамал жапқан. Олар соны тағуға міндеттелген. Әйелдердің басын жабық болуы әнжілдің көне өсетінде болған. Жаңа өсетінде де бар. Сондықтан бұл Құдайдың өзінен келе жатқан заңдылық. Это закон, который идет от самого Господа. Расында Қазақстанда әйелдерге орамал тағу қажет пе деген сұрақ жиі талқыға түседі. Көзге жайғана кәнігі матаның қиындысы болып көрінгенмен, бұл екі жыл бұрын Түркістан облысындағы шағын ғана Фердоуси ауылында үлкен түсініспеушілік тудырған еді. Онда оқушыларға орамалмен мектепке келуге тыйым салынды. Мұсылман дінін ұстанушы жергілікті жұрт жаңа ережені бірден қабылдай қойған жоқ. Бірақ соңында бұл мәселе оң шешім тапты. Оқушылардың ата-аналары мектепке барып қыздарына орамалсыз жүруіне рұқсат берді. Мемлекетіміздегі білім және ғылым министрлігі де Қазақстан зайырлы мемлекет екенін еске салып, бұл сұраққа бір жолата нүкте қойды. Мектептер мен университет және мемлекеттік мекемелерде діни ұстанымдарды сақтауға тыйым салынды. Бұған еліміздегі діни бірлестіктің және конфессияның өкілдері де келісті. Бог смотрит не на одежду, а на сердце человека смотрит.
Құдай адамның киімін емес жүрегіне қарайды. Егер адамның жүрегі дұрыс жолда болса, оның амалы да киімі де дұрыс болады. Қазақстан біздің ортақ үйіміз. Онда бір-бірімізді сыйлап, құрметтеуіміз керек. Әрине, ортақ білім беру және мемлекеттік мекемелерде тиісті талапқа сай киім үлгісі болуы керек. Ал үйде немесе көшеде қандай киім десең де өз еркің. Ең бастысы бұл шектен шықпайтын киім болса болғаны. Самое главное, чтобы было в рамках приличия. 2016 жылы Қазақстанның ірі қалаларында оның ішінде Шымкентте ақ орамал акциясы өткен. Акцияның аясында ондаған әйел неке үйі мен перзентханаға арнайы барып, қыздарға бақытты өмір тілеп, өздерінің ақ орамалдарын сыйға тартқан. Қазақстанның тарихында бұл бастағы орамалды шешу үлкен философиялық мән-мазмұнға ие. Ертеде ежелгі мынандай бір дәстүр болған. Онда түсініспеушілік туындап, қырқысқан қос тарап арасына әйел адам басындағы орамалын шешіп, ортаға тастаған. Жасы егде тартқан әйелдердің басындағы орамалын шешкенін көріп, ерлер ерегісін бірден тоқтатқан. Бұл аналарға деген риясыз құрметі болса керек.